Сен маған ақыл үйретпе, інім, түсіндің ба? Мен өзім білемін. Ой, ой, ізім, ізім. Деп айтады деп ойлама. Е, ұлдар деген осылай ғой, ондай інім қара бері. Е, полиция. Е, Баха, тыш, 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 тыш. Тыш, ей! Жап ауыздарыңды. Е, кішкентай малдар. Если полицияға мені қинап алып кетті, ұрлап алып кетті деп айтатын болсаңдар, біртіндеп өлтіремін, түсіндіңдер ма? Бич, мына екеуін Турцияға жібер. Қалғандарын не істейміз? Қалғандарына салфетка сатқыш. Андай қағазға жазып, мамам ауырып отыр, бір бәле, шір бәле дегізіп. Жақсы өтіп жатыр ғой сол. Ей, тамақтар беріп қой арасында. Беріп жатсың ба? Ей, өлмейді бар. Е, ақша әкеліп жатқан осылар, қарап қой сәл. Қай жерде жатып жүр бұлар? Осы жерде жатады. Е, қарап қойсай сәл. Керек адамдар. Жүр. Е, анда қап-пап бірдеңе жабылып жата беріңдер, түсіндіңдер ма? Полицияға өтініш, біз жібере салыңызшы. Олар өздері бірінші бастады ғой, бізді ұрды. Сендер өзі қаяқтіксіңдер? Точно сендер осы жердікі емессіңдер ғой, біліп тұрмын ғой мен сендерді. Иә, иә, аға, біз қалаға қыдырып келгенбіз ғой, қонаққа. Е, ол түсінікті, мақұл. Не үшін жүрсіңдер қалада? Аға, шынымды айтсам, біз кастингке келгенбіз, киноға түсуге достарымызбен бірге. Е, сендер білесіңдер ма, кәмелеттік жасқа толмаған балалар көшеде жүруге болмайды ата анасыз. Қазір тем более бала ұрлығы көбейіп жатыр. Сол ұрлықшылар сендерді ұрлап кетсе, не істейсіңдер ал? Ой, аға, қойыңызшы, жамандық шақырмай. Сол ғой, аға. Е, сөздің қысқасы, мен сендерді РУВД ға апарамын, сол жерден ата аналарың алып кетеді сендер, түсіндіңдер ма? Аға, өтініш, жібере салыңызшы бізді, аға, өтініш. Біз осыдан қанша уақыт дайындалдық, аға, күн демей, түн демей. Аға, өтініш, жібере салыңызшы. Бұл біздің арманымыз, аға. Күйіп кетеді бұл арманымыз, аға, өтініш, жібере салыңызшы бізді. Иә, аға, өтініш, жібере салыңызшы. Аға, 20 минут қана қалды, өтініш, жібере салыңызшы. Үлгермей қаламыз қазір. Е, бопты онда, өзім апарамын сол жаққа, мақұл ма? Жүріңдер. О, аға, сен бізді өзіңіз апарып тастайсыз ба? Конечно. Жігіттер, қыздар, білесіңдер ма, мен не үшін сендерді сол жаққа апарып жатқанымды? Себебі мен кішкентай кезімде актер болуды армандағанмын сен сияқты. Бірақ белгілі себептермен қазір мен міне милиция болып жүрмін. Бірақ, жігіттер, естеріңде болсын, армандарыңнан ешқашан қайтпаңдар, түсіндіңдер ма? Армандарыңа жетуге, ей, алға ұмтылыңдар. Актер боламын деңдер, звезда болыңдар, түсіндіңдер ма? Рахмет, аға. Кетті онда. Рахмет. Давай, кет. Ал, балалар, келдік онда Самұрық фильмге. Кастингтеріңе сәттілік. Рахмет, аға. Сіздей полицей көп болсыншы, аға. Е, бірақ ертең звезда болып кетсеңдер, мені ұмытып кетпеңдер, мақұл ма? Жоқ, аға, ұмытпаймыз ғой, иә. Қарада тұр, көріңдер, ей. Бірақ анау қайтар кезде ата аналарыңсыз қайтпаңдар, түсіндіңдер ма? Бір айналып тексеріп кетемін сендерді. Сәттілік, давай. Рахмет. Давайте. Алыс сапардағы сағынышым, жамандықты жасыратын қорғанышым, жақсылықты асыратын қолдау бісін досым.